сәлеметсіңдер ме құрметті оқушыларым, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы y-тең afx а коэффициент функцияға көбейтіліп тұр, байқап отырсыңдар, және y-тең модульдің ішінде fx функциясы түрінде берілген функциялардың графиктерін салу тақырыбын меңгеретін боламыз. Мен әдеттегідей берілген тақырыпты меңгеру үшін бірден есеп шығару арқылы көрсететін боламын, яғни теорияны практикамен бірге байланыстырып айтамын. Қазір оқулығымыздағы 4-те 3-ші есептен бастаймын. Бізде функция мына түрде берілген: y-тен x квадрат, y-тен 3x квадрат және y-тен 0,10-нан x квадрат. Ал не көріп отырмыз? Мына бізде берілген функция y-тен а fx деген функция. Яғни бірінші тақырып бойынша. Мына жердегі аға байласты нандай шарттар болып тұр. Біріншіден а деп отырғанымыз бірден үлкен болып тұр. Бірінші жағдайда. Екінші жағдайда а 0-ден үлкен, бірден кіші болып тұр. Қазір осы берілген функция графиктерін қалай, қандай ереже бойынша саламыз алгоритмін жақсылап көрсететін боламын. Алдыменен мына жерде k коэффициенті 1-ге тең, яғни а 1-ге тең болған жағдайдағы функцияның графигін салуды біз бұрыннан білеміз. Мыналардың бәрін де біз бұрын салдық, білеміз. Тек соны қазір жүйелі түрде былай көрсетейін. Алдыменен y-тен x квадрат функциясының графигін кесте құратын едік қой, иә? Осы функцияға кесте құрайық. X-қа 0 береміз. 0-дің квадраты 0. X-қа 1 берейік. 1-дің квадраты 1. 2 берейік. Немесе қарама-қарсы деп отырайық. Минус 1 берейік. Минус 1-дің квадраты плюс 1. 2 берсек, 2-дің квадраты 4. Минус 2 берсек, оның да квадраты плюс 4. Енді әр қарай жүреміз. Берілген функциядағы аның орынды 3 тұр. Яғни ол бізде бірінші шарт қанағаттандырып тұр. Сол бойынша кесте құрамыз. Ол кестені мінекей былай жасап қояйын. Мынау бізде y-тен x квадрат функциясының кестесі. Қазір екінші кестені құрамыз. Ол бізде y-тен 3x квадрат функциясының графигі. Мына жердегі сандардың барлығын қазір қараймыз. Кестедегі x-тағы тұрған сандардың бәрін сол күйінше жазамыз. 0, 1, минус 1, 2, минус 2. Енді қазір беретін коэффициентті алды 3 бар ғой. Соған мән беріп, мынаған 3-ке көбейтеміз деп айтпаймыз. Тек мына жерде тұрған сандарды 3-ке көбейтіп отырсақ жеткілікті. 0, 1-ді 3-ке көбейтеміз 3, 1-ді 3-ке көбейтеміз, 4-ді 3-ке көбейтеміз 12, плюс 4-ді 3-ке көбейтеміз тағы да 12. Міне жеткілікті. Бұл екінші функция бойынша. Қазір осы графиктерді бірінен кейін бірін саламыз. Үшінші, мына берілген шарт бойынша келесі функцияның кестесін толтырайық. Есепте бізде айтқан үшеуін бір координатаға салыңдар деген ғой. Сондықтан біз ретімен бірінен кейін бірін жазайық. Жаңағыдай 0, 1, минус 1, 2, минус 2-ні жазып аламыз. Келесі берілген өрнектегі мына бастапқы бізде бірінші функциямыз y-тен x квадрат қой. Соған қарап отырамыз үнемі. Сондағы коэффициенттердің бәрін 0,10-нан 5-ке көбейтеміз. Бізде 0,10-нан 5. Ол бізде мына шартты қанағаттандырып тұр. 0 береміз. y-ді 0,10-нан 5-ке көбейтсек 0. 1-ді 0,10-нан 5-ке көбейтсек 0,10-нан 5. Тағы да 1-ді минус 1-ді 0,10-нан 5-ке көбейтсек. Мына жерде 0,10-нан 5. Минус 1-ді емес, балдырдың екі. Плюс 1-ді ғой, y бойынша айтып жатырмен. Шатасып кетпейік. 4-ті көбейтеміз 0,10-нан 5-ке. 4-ті 0,10-нан 5-ке көбейтсек 2. Тағы да 4. Онда да 2 болады. Мінекей бұл бізде y-тен
0 бүтін 15 x квадрат функциясының кестесі. Мынау біздегі 3 функция бойынша 3-еуіне кесте құрдық. Қазір осы 3 кесте бойынша берілген функцияны 1 координата өзіне саламыз. Енді қарайық, мына қызыл бормен y-тің x квадрат функциясын салайын. 0 бергенде 0, неке? 1 берсе 1. X-ға 1 бердік. Y минус 1. Ой, Y 1. Неке, на жерде. Y 1. Енді X-ға минус 1 береміз. На жерде ара қашық 1-дей болу керек. Балдарына 2-2 болып кеткен екен. Минус 1 береміз. Минус 1 бергенде де плюс 1 болады. 2 берейік. 2 бізде на жерде. 2 берсек 4. 1, 2, 3, 4. На жерге келді дейік. Минус 2 берсек. Онда да плюс 4. Қазір осы нүктелерді бастырып, біз, Майра, өзім түсіна қойын, нүктелерді бастырып көрсек, қадымғы өзіміздің білетін квадраттық парабола графигі шықты. Біз бұны бірінен білеміз, 8-ші класстан бастап білеміз. Бұл функция графигін 8-ші класстан бастап білеміз. Келесі, мына функция бойынша, кесте бойынша графикті саламыз. 0, 0, 1 бергенде 3, мына 1, 1, 2, 3 на жерге келді. Неке? Минус 1 берсе, ол да 3. Ал, 2 бергенде 12. Енді біз 2 берсе, 12 ол мына жаққа қарай кетеді. Біз әзірге осы 3-еуін бастырып, жүргізейік графикті. Неке, мына ақ бормен сызылған график, екінші функцияның графигі. Мынаның графигі. Келесі, әрқайсын жазып отырайық, ай балдар. Мына бірінші функция бізде y-ге x квадрат. Ал екінші функциямыз бізде y-ге 3x квадрат. Қазір үшінші функцияны 0,15 x квадрат бойынша график салайық. Ал ол мына үшінші кесте бойынша жүреміз. 0-де 0 координата бас нүктесі неке? Әрі қарай 0,15 1 бергенде. 1 бергенде 0,15 енді жартына жерге келеді. Минус 1 берсек 0,15 минус 1 бергенде минус 1 берсек минус 0,15 неке мына жақта болады. 2 бергенде 4. 2 берсек 2 бергенде 2 деген ғой балдар. 2 бергенде 2. Мында квадраттың төбесі болайын тұр. Минус 2 берсек те плюс 2. Енді осы нүктелерді бастырып қосайық. Мынау бізде y-те 0,15 x квадрат функциясының графигі. Бұл бізге бұрыннан таныс функциялары. Егер y-тен ax квадрат функциясында a коэффициенті a бірден үлкен болған жағдайда, о y осіне қарағанда қысылады. Мына жерге қарай, о y-ге қарай неше коэффициент тұрса, сонша есе, мына функция графигі сонша есе қысылады. Ал y осіне қарай сығылады былай қарағанда. Ал егер де коэффициент оң және ол 0 мен 1-дің арасында, яғни бірден кіші бүтін оңсаң болған кезде, ол y осінен алшақтайды. Яғни арасы алшақтап созылады. Ема y-тен созылады. Неке бұл берілген функция графиктерін осындай кестелерді реттеп отырып салуға болады. Яғни y-тен x квадрат функциясын кестесін пайдалана отырып, өзімізге икемдеп алдық. Келесі 4-те 6-шы есеп в тобындағы біріншісін шығарып көреміз қазір. Y-тен 2 тұрасты x минус 3. Ал бізге бұрыннан таныс функция Y-тен тұрасты x функциясы. Y-тен тұрасты x функциясы. Өткен сабақта біз бұл функцияның графигін салғанбыз, кесте толтырғанбыз. Сонда бізде кесте қалай болды? X, Y бойынша 0, 0, 0-ден 0 шығады түбірден. Бірден бір шығады, яғни тұрасындағы
өрнектің таңбасы оң болу керек. Анықталу облысы 0-ден плюс шексіздікке дейін екен өткенде де жазғанбыз. Енді 4 берсек, 4-ден 2 шығады. Осы бізге енді жеткілікті. Біздің қазіргі салайын деп тұрғанымыз біздің 2 түбір астекс функциясы. Екілік тең 2 түбір астекс. Осы функцияға мына берілген бірінші кестені пайдалана отырып, қазір біз кесте құрамыз. X, Y. Мұнда да сол мына бірінші сандарды өзіне қалдырып қояйық. 0, 1, 4. Яғни аргументтің мәндері өзгермейді. Енді Y-ге қоятын сандар. Мына төмендегі тұрған Y-тің тұсындағы сандардың бәрін 2-ге көбейтіп шығамыз. 2, 0-ге 0, 0-ді көбейтеміз, 2-ге 0. 1-ді 2-ге көбейтеміз, 2, 2-ні 2-ге көбейтеміз, 4. Мінекей осы бізге жеткілікті. Ал бізге керекті функция 2 түбір астекс функциясы және минус 3 қой. Бұған енді кесте салудың керегі жоқ. Өткен сабағымыздағы функцияны жылжыту арқылы графикті жасап отырамыз. Қазір график саламыз. Өткен сабақтағы берілген функцияға біз қалай график салуды, яғни берілген функцияға қосылып немесе алынып тұрған санды өзінің таңбасымен қалдырамыз. Яғни Y осымен жылжытамыз деген сөзде Y осымен минус 3 деген санды аламыз. 1, 2, 3. Минус 3 бізде мына жерде. Осы минус 3-тен біз түзу жүргіземіз. Мен оны үштірікті жүргізіп қойын. Ал қазір біздің мына 0 нүктеміз координатаның басындағы 0-ден 0 деген нүкте бізде мына нүктеге көшті деп есептейміз. Мынау біздің x өсіміз, мынау y өсіміз деп осы бойынша жұмыс істейміз. Яғни біздің мына координата өсер, мына координата өсі болды деп есептейміз. Ал қазір салайық. 0-ден 0 бізде мына нүкте. 1-де 2 x-ға 1 береміз. Не 1 деген мына жерде сан. Мына жерде Y-тің бойында 3 деген шықты, мына жерге бекітіп қойдық. Минус 3 бұл. 3 емес, минус 3. Енді 1 бердік, 1 бергенде 2. Яғни 1, 2. Мына жерде. 4 бергенде 4. 1, 2, 3, 4 деп есептейміз. 1, 2, 3, 4. 4 бергенде 4. 1, 2, мынау 3 болып есептеледі. Мынау 4 деген мына жерге қойғанда 4 болып тұрады. Енді екеуінің қиылысқан жері бізде мына жері. Қазір енді осыны бастырып, біз функция графигін салайық. Енді түзу сызықпен қосылмайды, өздерің білесіңдер, бұның арасында қанша сызықтар бар. Неге мынандай болады график, берілген функция графигі мына тұрғыда болды. Ал мына жерде қиятын нүкте нешеде қиятын табу үшін берілген функция 0-ге теңестіріп жіберіп, теңдеуді шеше қоямыз ғой, иә? 2 түбір асты x минус 3 тең 0-ге. Бұдан 2 түбір асты x тең 3-ге. Түбір асты x тең 3 бөлінген 2-ге. Демек x тең 2-ден 9 немесе 2 бүтін 100-ден 25 бола ма? Сонда біздегі мына жер неге былай болып тұр екен? Мына жер бізде 2 еді ғой. 2-ден не қарап тұрсыңдар, 2-ден артық жерде тұр. Мына x бойынша жазып отырмыз. 1. Мына жер 1, мінекей былай қарай 2, не иә? Мына 2. Мына ненің x-і ғой, мен x өсір деп жаңа алайық деп сендерге түсінікті болсын деп айттым ғой. Сондағы мына нүкте бізде 2/100-ден 25-ке тең. Келесі шығаратын есеп С тобынан 4-те 12-ші есептің біріншісін алайық. Ал қазір мен оқушылар бетті бір лайфхак айтайын сендерге. Модуль бар функция берілсе, оның графигін салуды уайымдап қорқудың қажеті жоқ. Бірден қарапайым түрге келеміз. Модуль жоқ деп есептей қояйық. Модуль жоқ кезде біз салуды білеміз. 2, x минус 1. Бұл функция графигін біз саламыз. Білеміз, е? Бұл деген сөз y тең 2 бөлінген x функциясының графигін салып алып, x өсіндегі мына минус 1 нүктесіне қарама қарсы бағытқа қарай бір-бірлік жылжытамыз солға қарай. Не болды? Алдыменен мына берілген функцияға кесте құрып алайық. Y-тен 2 бөлінген x функциясына кесте ал, мына жерге құрайық кестені.
мына функцияның кестесі былай түсіретін мен көрсетіп қояйын. X нөлді қабылдамайтыны көрініп тұр енді. X нөлге тең болмайды бөлімінде. Түсінікті ғой, иә? Ал кеттік. X-қа 1 берейік, 1 берсек 2-ні 1-ге бөлсек 2. X-қа 2 берейік, 2-ні 2-ге бөлсек 1. X-қа неше берейік? 4 берейік. 4 берсең, 2-ні 4-ге бөлсең 0.5. Енді осы сандардың қарама қарсыларын берейік. Минус 1 берсек, минус 2. Минус 2 берсек, минус 1. Минус 4 берсек, минус 0.5. Міне осы кесте бізге жеткілікті. Қазір енді мына берілген функциямыздың графигін салуға кірсейік. X минус 1 бөлшектің бөлімінде минус 1-ге қарама қарсан бізде плюс 1. Ол бізде асимптотасы, е, бір нүктесі арқылы өтетін, яғни вертикаль асимптота. Өткенде сабақта мен түсіндіріп айттым асимптота не екенін. Қазір мына біздің 0-де 0 нүктеміз болып табылады. Мына жердегі нүкте енді бізде 0-де 0 нүкте болып табылады. Бірақ өзі тұрған жері бір ғой, осыны ұмытпаймыз. Осы мына кестені мына нүктеден бастап саламыз. Біз үшін 0 мына жерде, мына кестеміз үшін. 1 береміз. 0. Мінекей 1-ді береміз. Мына жер 1 дейміз. А бірақ x-пен қарағанда бұл 2. Соны ескеріп отырыңдар. X 1 дейміз. Y 2 жоғары қарай 2 клетка. Мінекей мына жерге келді. Мына екеуінің ара қашықтықтары бірдей болу керек. Бөліп бергенде былай бөліп қойып отыру керек. 2 мына жерге келеді. 1 бергенде 2. 2 бергенде 1. Мына 2. 2 бергенде 1. Мына жерге келеді. 4 берсек 1, 2, 1, 2, 3, 4 дейміз. 4 берсек болады 0.5, яғни 1-дің жартысы мына жерге келеді. Сол сияқты мына жерге мен жазбай кетіп едім. 0.5 бере салайық. 0.5 берсек мына жерге. Онда мына жер неше болады бізде? 4 болады, е? Яғни 2 бөлу 2-ден 1 ғой. Бөлшек кері ауысып кетеді. 4 кетсең болады. 0.5 бергенде 4. Осы нүктелерді бастырып түргізейік. Мына жақ бізде қиылыспай параллель емес, шексіз жақындайды. Енді келесі график біздің мына жаққа түсу керек. Ал осы нүктелердің теріс саны керек. Минус 1 дейді. Минус 1 бізде мына 0-дің тұсына келіп тұр енді. Бұл ше байқап отырсаңдар. Мына жер бізде минус 2. X-ға минус 1 бергенде 1, 2. Мына нүкте болады. Бір нүктесі. Минус 2 бергенде минус 1. X-ға минус 2, минус 2 мына жерге келеді. Біз мынадан 0 деп есептегенде минус 1 болғанда минус 2. Минус 2 болғанда минус 1. Мына жерге келді. Әрі қарай минус 4 болғанда 1, 2, 3, 4. Минус 4 болғанда минус 0.5 мына 1-дің жартысы мына жерге келеді. Келесі минус 0.5 болғанда мына жер. Минус 0.5 болғанда минус 4. 2, 3, 4. Мына жерге келеді. Осы нүктелерді енді мен қазір тұтастай қоспайын балдар. Штрихтап қосам. Неге екенін қазір айтамын. Өткені біздің функциямыз модульдік функция болып тұр ғой. Ал мына енді мынау біздің салған мына графигіміз, мына функцияның графигі. Ал бізге керек модульдік функцияның графигі. Олай болатын болса, біз былай жасаймыз. Мына нүктелердің бәрі қалады. Минус 1. Мына жерде тұр ғой. Минус 1, минус 2, минус 4. Осыларға симметриялы нүктелерді жоғарыда іздей береміз. Мына жерде мысалы неге қарап отырмыз? Мына нүктеге симметриялы нүкте мына жерде. Y-ке, именно Y-ке симметриялы нүктелерді аламыз. Мына жер қарап отырмыз. Минус 1 ғой. Мына жер бізде қалай болады? Мына жарты мына жер плюс 1 болып тұр. Мына төменірек болады. Әрі қарай мына жерде минус 4, минус неше болғанда? Минус 0.5 болғанда минус 4 еді ғой. Енді бұл плюс 4-ке барады. 1, 2, 3, 4 мына жерге барады. Әрі қарай осы нүктелерді енді бастап қосайық. Тағы қайсан берілген жоқ бізде. Ол берілді. Мынадай график шығады. Мына екі график, мына екі график берілген Y тең 2 бөлінген X минус 1 функциясының графигі. Мына жақтағы төмендегі графикті бүйтіп қоямын. Бұл яғни өшіріп тасталатын
график бізге ұшырытқа салатын. Бұл бізге графикті, мына бастапқы графикті қателеспей дұрыс салуымыз үшін керек болды. Неке бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Құрметті оқушылар, біздің сабақтарымыз ұнаса, арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны басып, отырыңдар, пікірлеріңізді қалдырып отырыңдар, және сабақты достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіп отырларыңызға болады. Келесі сабақта кездескенше.